Бүгінгі сабағымыз, сабақтың екінші сабағымыз әке үкімі Мұхтар Шахановтың Нарқұм Зауал поэмасы бойынша. Енді біз осы үйге берген тапсырма бойынша Нарқұм Зауал поэмасын оқуымыз керек болған, мазмұнын жақсылап тұрып. Жақсы, егер де олай болатын болса, балалар, қазір біз осы Нарқұм Зауалды қалай оқыдық? Сол бойынша кросс-сенс әдісі арқылы мына суретпен баяндау жұмысын жасап көрейік. Кәні жылдамдатып, топ-топпен жұмыс жасаймыз, осы суретпен. Сосын біткен соң суретімізді тақтаға қойып, жабыстырып әртоп жазып қойып, өзіміздің түсінігімізді айтып шығамыз. Шығарманы оқыңыздар. Өте жақсы болды. Олай болса, кросс-сенс әдісі арқылы біз не істедік? Осы суреттер арқылы осы шығарманы баяндап өттік. Кәне, балалар, мына жерден өздерін қарап отырсыңдар, екі суретте бірдей сияқты. Ал олай болса, кішкене мазмұндап кетейік. Кәне, кім айтады? Бұл суретте бірінші суретте төрде отырған әкесінің алдына баласы үйіне келіп отырады. Және алдына соры шөпті тастай салады. Және оның Махамбетті өлтіргенін төрт адаммен топ болғанын сөйтіп Махамбеттің басын алып, оны бір сұлтанға айырбастағанын айтады. Қай сұлтанға? Баймағамбет сұлтанға. Сөйтсеңіз Баймағамбет сұлтанға. Сөйтіп әкесі көзіне жас үйіріп салмай. Жақсы, келесі жалғастырамыз. Бұл жерде біздің сюжет бойынша бірінші суретте бізде әкесі... Жоқ, жаңағы жалғастырып кетейік, екеуі бірдей ғой енді. Көзіне жас алып, әкесі өзі үкім шығарып, баласын садақпен атып өлтіреді. Жақсы, керемет жақсы, отыра қойын жақсы, өте жақсы. Енді олай болатын болса, балалар, біз бір-бірімізге кері байланыс беріп өтейік. Кәне, суреттер бойынша кім сөйлейді? Қайсынікі дұрыс болды? Бізге жасаған жұмысы өте ұнады. Себебі біріншіден олар топ мүшелері белсенді қатысты, екіншіден жұмыстары жақсы орындалған. Жақсы, өте жақсы. Бізде де дәл солай топпен жақсы қатысты, және де дұрыс тапты. Жақсы. Болатын болса, келесі жұмысымыз дананың кілттері деп аталады. Біз дананың кілттері стратегиясында көптеген кілттерді білеміз, 100-ден аса кілттер. Осыны ылғи сабақта қолданамыз. Және бүгінгі бізге дананың кілттері беріліп отырған кілттердің бірі керісінше кілті, бұл бала тобына, егерде кілті әке тобына. Енді егер бала тобына беріліп отырған тапсырма мынандай: сөйлемде істей алмаймын, ешқашан және істемеймін сөздерін пайдалана отырып, мен баланың орнында болсам не істер едім деген сұраққа жауап іздеңдер. Түсінікті ме? Қазір тез ауызша. Ал әке тобы егерде кілті, егерде деп басталатын сұраққа өз ойларын білдіріп, егерде әкенің орнында сіз болсаңыз не істер едіңіз деген сұраққа жауап бересіңдер. Түсінікті ме? Түсіндіңдер ме? Жақсы, дайындалыңдар. Жақсы, дайынбыз ба?
Aha. Kani al bala tavuk. Al. Kerісінше келтір. Мен баланың орнында болсам, ондай іс-әрекетке бармас едім. Себебі ол Махамбет оның ағайыны болғандықтан, мен оны өлімге қимас едім. Жақсы. Өлімге қимас едім. Жақсы. Ал, келесі. Керісінше келтір. Егер де мен баланың орнында болсам, мен де Махамбетті өлтірмес едім. Себебі мен әкемнің берген тәрбиесіне кір келтірмес едім. Жақсы. Қосарлар ма? Қосарлар ма? Жоқ. Жақсы. Келесі. Егер де әкенің орындасы болсам, егер де мен әкенің орнында болсам, баламды өлтірмес едім. Кінәнің бәрін өзімнен зерделене, баламды осы бойынша дұрыстап тәрбиелейтін едім. Өзімді кінәлейтін себебім, өйткені Махамбетті жек көремін деп баласына кішкентай кезінде айтқан. Сондықтан да бала осы ойы қалыптасып, кейін өскенде сол үшін Махамбетті өлтірді деп ойлаймын. Өте тамаша. Тамаша. Егер де мен әкемнің орнында болсам, баламды мен де өлтірмес едім. Себебі балам бәрін өзімнің кінәмді іздейтін едім. Себебі жаңа айтып кеткендей, Махамбетті мен де жек көремін дегендей, балада оны есіне алып қалып, Махамбетті әкем жек көрсе, мен де жек көремін деп баланы өлтірмес едім. Жақсы. Келесі жұмысымыз біздің балалар, ол әрқашанда поэзиямен өте, кішкене осы сергек сияқты. Білімжан. Маралтай, адасқақ. Беу жайық, қарасы жанарымның, мен де бір маңып кеткен маралыңмын. Батысқа ішім күйіп қарай берем, шығыстан шыққан сайын ағарып күн. Тамаша. Жақсы. Олай болса келесі тапсырмаға көшейік балалар. Келесі тапсырма бізде ұшқыр ой алаңы деп аталады. Бұл ой алаңында бізге мынандай бір тапсырма беріліп отыр. Балалар қарап тұрсаңдар, дала заңы, баба заңы дегенді қалай түсінесіңдер? 4 сөйлеммен өздерінің ойларында жинақтап, осы даланың заңы, бабаның заңы деген қалай түсіндіңдер? Соны мына критерийлерге қарай отырып, өздерін жасап шықсаңдар. Кішкене ойланып жазыңдар, иә? Әдемі. Жақсы. Дала заңы, баба заңы деген қалай түсінесіңдер? 4 сөйлеммен. Жақсы, Нұрай. Дала заңы, баба заңы дегеніміз кезінде ата-бабамыздың өмір сүрген заманында ешқандай үкім болмаған, сот үкімі өте болмаған болады. Сол себепті ол жерде Махамбеттің өлеңінде де айтылып тұр. Әкесі баласын өлтірсе де, баласын Махамбетті өлтірсе де, оларға келіп ешкім көндіресіңдер деп мүлде айтпаған болады. Сол жерден білуімізге болады. Жақсы, жақсы. Енді осы дұрыс па, қалай ойлайсың? Осы ата заңы, баба заңы сөйлеу дұрыс па қазіргі кезде? Менің ойымша ол дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі әр адамның өзінің болашағы бар. Жақсы, жақсы. Тағы. Ал, Ислам. Дала заңы, баба заңы дегеніміз ол менің ойымша бұрынғы заманда заң болмаған.
және адамдарға тисе олар сағындым демейді. Ал қазіргі заманда бір адамды ұрып соқсаң, ол сені соттап жіберуі мүмкін. Қазір себебі бұл заманда сот бар. Жақсы. Енді сен сол екі заманның қайсысын қалар едің? Қайсысында өмір сүргің келер еді? Бұрынғы ма әлде қазіргі ме? Мен қазіргі заманда өмір сүргім келеді. Өйткені қазір бұрынғыда емес, сот бар. Бір адам саған тисе, сен оны соттап жіберуіңе болады. Өзің сені қорғайтын кімің бар? Мемлекетің бар, жақсы, өте жақсы. Келесі бірінші топ. Біттіңдер ма? Кәне, Айдана оқи ғой, өз ойыңды, Менің ойымша дала заңы баба заңы. Даусың шығар сен. Менің ойымша дала заңы баба заңы дегеніміз әкесінің балаға деген қаталдығы. Бұл жерде баласы емес, баласына дұрыс тәрбие бермеген әкесі кінәлі деп ойлаймын. Себебі әкесі баласына кішкентай кезде мен Мұхаммедті жек көремін деген сөзінен баласы әкем жек көрсе мен де жек көремін деп өзіне өзі айтады. Содан кейін ол Мұхаммедті өлтіреді. Ал Мұхаммед қазіргі заманда болатын болса, ол өлмес еді, тек өзінің жазасын өтеп шығады еді. Сондықтан әкесінің істеген ісі менің ойымша дұрыс емес. Жақсы. Келесі Маржан айта ғой. Дала заңы баба заңы деген менің ойымша бұл әкесінің баласын өлтіру. Баба заңы деген әкенің шығарған үкімі. Мысалға, қазір арнайы мемлекеттердің заңдары бар. Дамыған ел қазір адам өлтірсе заң қатты қарайды. Ол бұрында бір-біріне шапқыншылық жасап өлтіріп кете беретін болған. Орнында келе баба заңына ешкім қарсы келмеген. Ол кезде дала заңы баба заңына қазір бәрін мемлекет қорғайтын болған. Жақсы балалар. Олай болатын болса балалар сабақты кішкене қорытындылау үшін бағанағы бүткіл жасаған жұмыстарымызға кішкене баға беріп өтейік. Кәне 2 жұлдыз, 1 телек. Кәне кім айтады? Жұлдызыңды. Біз бала тобымен ақылдаса керек, әке тобына 1 жұлдыз береміз. Себебі олар топпен өз міндетін жақсы атқарып, жақсы сабаққа қатысты. Жақсы, келесі. Екінші жұлдызды шы? Біз бала тобы әке тобына ақылдаса керек. Екінші жұлдызды оларды жақсы тақырыпта білгені үшін береміз. Өте жақсы. Тілек, қандай тілек айтасыңдар? Тілекті біз оларға топпен одан әрі жақсы істер істей берсін, және де одан әрі сабақтарын жақсы оқып, алға білімдерін шыңдай берсін. Өте жақсы, тамаша. Келесі, сендер. Біз қолымызбен ақылдаса келіп, бала тобына біз 1 жұлдызды береміз. Өйткені олар тақырыпты жақсы аша білді. Және ол өз топпен жақсы ақылдасып, жақсы жұмыс атқарды. Өте жақсы, тамаша. Келесі, екінші жұлдызды. Біз екінші жұлдызды тобымызбен ақылдаса келіп, барлығы белсене қатысып, бәрі жақсы істегендер үшін береміз. Өте жақсы. Тілек. Кім айтады тілекті? Тобымен ақылдаса келе, бала тобына мынадай тілек білдіреміз. Осындай көптеген топта жұмыстарға атсалысып, жақсы жұмыстар атқара берсін деген тілек білдіреміз. Өте тамаша. Жақсы балалар. Олай болса сабақтың соңына атайық. Соңына мен мынандай үй тапсырма беріп отырмын. Үйге тапсырма поэмадан үзінді. Өздерінің ең жақсы көретін, ең сүйіп тыңдаған, өте ұнаған жерінен жаттап келеміз. Жақсы балалар. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.